еш қиындығы жоқ. Ең бастысы қатты былай қысып-қысып жіберсең болды. Ішіне ауа кірмесін, әйтпесе көгеріп кетеді. Сопақтау жасасаң да болады, домалақ жасасаң да болады, өзің білесің. Рахатын қыстың күні көресің бұның. Әй, бұзық мені. Ұшам апа? Міне. Бүгінгінің баласы. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Қой дегенді қойды. Тек дегенді түсінбейді ғой бұлар. Әй, ұлдай. Амансыз ба ата? Амансыз ба ата? Әй, бақты болыңдар ғой. Қалыңыз қалай ата? Ашулысыз ғой. Қалай ашуланбайсың? Келін ау, қалай ашуланбайсың? Мынаны қарашы. Ата, сақалыңызды бояп алғансыз ба? Е, бояп алдым. Мода болсын деп бояп алдым. Кешіріңіз. Бояп алғансыз ба дейді ғой. Ана секоштың тірлігі. Ай, құдай. Бағана шай ішкеннен кейін көзім ілініп кетті, сүйсем сақалымды бояп тастапты. Қарағым келіні, осы не тәрбие? Айтшы өзім. Қой, бұлай етуге болмайды. Бұлай етпе деудің орнына үйіп айтып жатқан бір адам жоқ. Ана келін қой деудің орнына атаң нан табан болды деп қоса күледі тарқылдап. Ата, нан табан емес, 91. Немене дейді құдай. Жай, ата, жай. Қарағым, мына бәлең жуғанға кетпейді екен. Енді балам қаладан келген ғой. Бірден ақ мынаны кетіріп беріңдер енді. Ата, уайымдамаңыз. Иә. Келін жан, ана үйдегі мына тырнақтың бояуын көтеретінді алып келші, көрейік. Апа, атаның сақалы түсіп қалсашы? Мен қорқамын. Уайымдама, бір мәнісі болар. Бар, алып кел. Ойын білмейтін бала, атасының сақалымен ойнайды деген осы болды. Қарағым келін. Япырай. Уайымдамаңыз ата. Қазір бір мәнісі болар. Ең бастысы ашуланбаңызшы ата. Ассалаумағалейкум ата. Уағалейкум ата. Ата. Я молда ба? Нағыз иглз болыпсыз ғой ата. Немене іздейді? Иглз, иглз, 91. Марат. Күл, күл, күл. Күл. Күл! Күлсең сенде қартайғанда дәлмендей бол. Япырай, кен жына бана, секоштың үйді боямаған дүниесі қалған жоқ. Қабырғаның бәрі сүрет. Ана жиһаздардың тұтқасын түгел жұлып бітті. Енді міне, мен сақалымды бояпты. Енді жұлатын шығар. Кешіріңіз ата, кешіріңіз. Ата, енді сізді ақсақал дейтіндер енді қызыл сақал дей ме сонда? Әй, көк соққан. Қойды. Таяқ жейсің. Болды ата, болды. Қалжың қалжың. Онсыз да ашуым келіп теріме сыймай тұр. Япыра келін, осы не қылған тәрбие? Мен түк түсінбеймін. Бұрынғы қазақ баланы ұшақ сөзбен тәрбиелеп еді ғой. Соны айтсаңшы. Обалы болады, ұят болады, жаман болады деген дүние ме? Менімше бүгін бала тәрбиеге көнбейтін қиын, болмаса тәрбиелейтін ата-анасы әлсіз. Ой ата, мына заман дамыған сайын балаларды тәрбиелеу қиындап кетті ғой. Тіпті ұрмақ түгіл ұрсудың өзіне қорқасың, бір бәлеге ұшырап қала ма деп. Сондықтан әйтеуір жылы-жылы сөйлеп, еркелетіп, бір мәнісін таппасаңыз қиындау. Ата, ау. Келіңіз. Әй, келінжан, мұна бала не істеп жатыр? Апа, бояуын кетірмейін бе? Маратқа бер деймін саған. Мынау қай атаңнан көрген, ә? Сақалына жабысқан атасының. Ата, келіңіз. Сақалыңызға хим тазалау жасап берейін. Келін. Сақалыңыздың бояуын кетірем. Су жаңа сақал болады. Дүние-ай, сақалдың да қадірі кетті ау. Сақалымыз жүрдің жарқын әлемі.